Өндірісті, экономиканы, бүкіл елді цифрландыру дегенді қалай түсінесіз? Оның мемлекеттің дамуына тигізер пайдасы қандай? Дәл қазір осы тақырыпты біз тікелей эфирде талқылайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум, Алталаш. Ұлттық арнаның эфирінде бірінші студия саяси ток-шоуы. Сіздермен бірге мен Берікәли. Бүкіл әлем дамудың жаңа сатысына көшті. Дамыған елдердің көбісі қазір өз өндірістері, ауыл шаруашылығын, білім саласын, халыққа қызмет көрсету, сауда және басқа да ел өміріне, мемлекеттің дамуына тікелей қатысы бар салалардың бәрін цифрландыруға көшті. Былтырдан бері біздің де осы бағытта бірқатар қадамдар жасадық. Бүгінде цифрлы Қазақстан деп аталатын бағдарлама қабылданып, оны жүзеге асыру қолға алынды. Күні кеше ғана Алматыда Еуразия экономикалық одағына мүше мемлекеттерінің осымен екінші форум өтті. Жалпы осы бағытта қандай жұмыстар қолға алынды? Цифрлы жүйеге қалай өтеміз? Қандай іс-шаралар атқарылады? Кімге не жүктелді деген мәселелерді біз бүгінгі бірінші студияда кеңірек талқыламақпыз. Олай болса, бірінші тікелей эфирдің қонақтарымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығының бірінші вице-министрі Арман Евнеев Мырза. Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнаулы есепке алу комитеті төрағасының орынбасары Бағлан Бекбауов Мырза. Қазақстан Республикасы ақпарат және коммуникациялар министрлігі ақпараттандыру департаменті директорының орынбасары Бекболат Молдабек Мырза. Және кибер шабуылды талдау және зерттеу орталығының директоры Арман Абдрасилов Мырза. Ал енді студиямызға қош келдіңіздер. Құрметті спикерлер, біз енді әңгімеміз бізді бастамас бұрын алдымен осы шағын бейне материал әзірлеген едік. Соны көріп алайықшы. Экранға назар аударыңыздар. Алматыда ақпанның 2-ші күні жаһандану дәуіріндегі цифрлық күн тәртібі атты халықаралық форум өтті. Оған Қазақстан, Армения, Беларусь, Қырғызстан, Ресей, Өзбекстан және Тәжікстанның премьер-министрлері мен халықаралық IT компаниялардың өкілдері қатысты. Алқалы жиында беделді отандық және шетелдік сарапшылар экономиканы цифрлық жүйеге көшіру бойынша әріптестік мәселелерін талқылап, пікір алмасты. Сейчас происходит другой. Қазір басқа кезең жүріп жатқанымен мойындауымыз керек. Мұны сандық революция кезеңі дейміз. Бұл технологиялар туралы санамызды жаңғыртатын, тіпті түбегейлі өзгертетін сәт. Бұдан былай азаматтың өмір сүруі ақпараттық технологияларды меңгеруімен байланысты, әрі оны тиімді пайдалануында болмақ. Форумның жұмысы 4 тақырыпқа негізделді. Біріншісі инновациялар және технологиялық кәсіпкерлік, екіншісі бастамалар мен жобалар, үшіншісі өнеркәсіпті цифрлау, соңғысы ауыл шаруашылығының цифрлық түрленуі. Осы 4 ашық ой алаңында қызу пікірталас болды. Криптовалютаға деген кіріптарлық, ақылды технологиялар, кадр жетіспеушілігі тағы басқа мәселелер кеңінен айтылды. Мінекей, өздеріңізге мәлім, осы аптада Алматыда жаңа сюжетте көрсетілгендей үлкен шара өтті. Осыған өздеріңізде барып қатыстыңыздар, қатыспағандарыңыз ақпарат құралдарынан, телеарналардан құлағдар болдыңыздар. Енді Арман Мырза, осы форумнан не түйдіңіз, қандай өзіңізге енді салаларыңызға қажетті дүниені ала алдыңыздар? Енді шында да мына ауыл шаруашылығы саласы, мына бүкіл әлемдегі осындай жаңа осындай бағыт, мына цифрландыру, автоматтандыру мәселелері ол тура тікелей бізбен байланысты біздің салаға. Бұл жерде біз екі үлкен бағыт көріп отырмыз. Оны мынау жаңа көрсетілген мына форумда да талқыланды. Бірінші бағыт ол мынау жалпы мына мемлекеттік реттеу саласы, сол жүйені кәдімгідей автоматтандырып, мынау цифра технологиясына салып, әр осындай халыққа, мына товар өндірушілерге бүкіл мына қызметтерді жеткізу. Оның ішінде мына субсидияларды бар, неше түрлі анықтамалары бар, неше түрлі мына әлгі полядан мына әлгі дастарханға дейін бар өнімді жеткізу, оны бақылау, көру. Екінші бағыт ол мына жалпы технологиялар. Мына товар өндірушілер, өздері фермерлер өздері қолданып мына өнімнің
мынау шығымдылығын, мына оның сапасын, оның мына мерзімін, соның осы қаншалық мынау енді бәсекелестікке, мына экспортқа шығаруға сондай мүмкіншілік ашып береді. Осы жағына өздеріңізге түйіп алдыңыздар ғой. Иә. Жалпы енді мына Бекболат мырза цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру жұмыстарын енді басталып кетті. Жалпы цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру үшін бізге ең алдымен интернет керек, оны білесіздер. Осы премьер-министр Бақытжан Сағынтаевтың кешегі форумда сөйлеген сөзінде Қазақстанның осы халқының, ауыл халқының 40% интернетпен қамтылған деді. Жалпы осы барлық аймақты, осы барлық елді мекендерді интернетпен қамту қашан толықты аяқталады? Қазір осы бағытта қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Жалпы осы аймақтарды цифрландыру бойынша нақты қандай жоспарлар бар? Осыған тоқталып өтіңізші. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасында нақты жоба бар. Бұл жоба арқылы 2018 жылдан бастап 2001 жылға дейін барлық ауылдарда интернетті жүргіземіз. Бұл жоба жүргізіліп жатыр. Қазір мемлекеттік жекешелік әріптестік арқылы сол жоба жүргізіліп жатыр. Анда алдағы уақытта бұл енді жүйелі түрде, жоспарлы түрде деп отырсыздар ғой. Қандай нақты шараларды жүзеге асыру қолға алынып отыр? Алынбақшы. Енді бұл жерде барлық ауылдарды біз қамтуымыз керекпіз. Сондықтан қазір жаңағы мен айтып кеткен жоспарда нақты жобада нақты жоспар бар. Сол жоспар бойынша жұмыс істейміз. Бірінші үлкен ауылдарды, одан кейін ары қарай. Бірақ 2021 жылға дейін біздің бағдарламамыз бойынша 82% халқымыз интернетке қол жетімді болады. 2021 жылы? Иә. Толықтай және 2022 жылы дедіңіз бе? Жоқ. Ол цифрлық Қазақстан. Қазақстан бойынша. Иә, бес жыл. Интернет, иә. А бұл жоба? Бұл жоба 2021-де уже аяқталады. Аяқталады. Жақсы. Енді мына Бағлан мырза, сіз осы саланы жақсы меңгерген азаматсыздар. Енді осы бағытта мысалы Мусин мырзамен бірқатар шаруалар атқардыңыздар. Өз тәжірибелеріңізбен осы бөлісіңіз. Өз салаларыңызда осы бағытта қандай нақты жұмыстар қолға алынып жатыр? Бізде осы цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының төңірегінде бас прокуратураның бастауымен 5 ірі жоба енгізілген. Қандай? Ол электрондық қылмыстық іс бірінші жоба, ең үлкені. Екіншісі әкімшілік өндірістердің бірыңғай тізімі. Бұл бізде әкімшілік өндіріске берілетін жаңағы протоколдар, сондайлар дейміз, айыппұлдар. Соларды бастан аяғына дейін автоматтандыру. Сонымен қатар үшінші жоба ол тексерулердің бірыңғай жүйесі. Төртінші жоба ол бізде қазір электрондық өтініштер. Сонымен бесінші жоба аналитикалық орталық. Ол деген осы жобалардан келіп түскен мәліметтердің бәрін қалыптастыра отырып, керекті құқық қорғау орындарына мәліметтерді беруге арналған жүйе. Жақсы. Екінші Арман мырза. Енді осы кибер шабуылды талдау және зерттеу орталығы деп отырмыз ғой. Бұл немен айналысады жалпы? Негізі біз қазір Қазақстанға ғана емес, жаңа дүние жүзінде көріп отырмыз, күрделі өзгерістер болып жатыр. Дүние жүзінде елдің бәрі жаңа цифрлық технологияға ауысып жатыр. Одан да қалыспай, жаңа Қазақстанда біз регион жаңа біз алды отырып болғаннан кейін біз басқа елдердің, осы регионның елдерден бұрын жаңа дамып жатырмыз цифрлық технологияны. Біз алдында тұрмыз. Иә, алдында тұрмыз. Осы регионды қарап отырсақ, мысалы, көрші елдеріміз бар, бауыр қырғыз, өзбек елдеріміз бар. Бірақ сонымен бірге қауіпсіз, шараларды алдын алуымыз керек. Алдын алу керек, әрине. Ол шараларда жаңа маман жоқ, күрделі тез дамығаннан кейін жаңағы қауіпсіздік мәселелері артта қалып жатыр. Содан жаңа көп проблемалар көріп отырмыз негізі. Ол осы бағытта енді жалпы қазір осы цифрлық технологияларды өмірге енгізу, оны тиімді пайдалану жағынан біздің еліміз қаншасыншы орында, қандай деңгейдеміз біз енді? Біз енді Орталық Азияда жарайды, үнемі алдыдамыз ғой енді болса да. Иә, үнемі алдыдамыз. Мысалға дүниежүзінде жаңа рейтингі бар. Иә. Халықаралық жаңа байланыс бірлестік деген бар, международный союз электросвязи дейді орысша. Олардың жаңа рейтингтері бар, жаңа 10 организациямыз бар, олардың да рейтингі бар. Сол рейтинг бойынша электрондық үкімет жаңа рейтингінде Қазақстан 33-ші орын алып тұр. Ал қауіпсіздік мәселесінде, жаңа информация қауіпсіздігі мәселесінде биыл 80-ші орынға келдік. Былтыр болса 100-ден асам жаңа, 120-ші орын ба, сондай болдық біз. Жалпы бұл қасақана келіп бұзу, талқандау, бұғаттау дегендер жиі орын алып тұр ма?
барған сайын, дамыған сайын көбейіп барады. Дамыған сайын, олар да дамып жатыр дейсіз. Әрине, дамыған сайын ол сұрақтар көбейе береді. Егер де жаңағы осы мәселелерді жаңа дамымаған елдерден көрсек, мысалға, Африка елдерінде мысалға жаңа хакерлер мүлде жоқ сияқты көрінеді. Олар жоқ. Өйткен технология жоқ. Ал сіздер оны анықтағаннан кейін сіздер құқық қорғау органдарына тапсырасыздар ма? Әрине, біз құқық органдарына жазамыз, министрлікпен бірге жаңа жұмыс істейміз. Жақсы. Жалпы мына енді қарапайым халықтың осы бағыттағы сауаттылығы қандай деңгейде? Кім айта алады? Министрлік өкілі ма, сіздер ма зерттеп отырған? Қарапайым халықтың осы бұл бағыттағы сауаттылығы қаншалықты? Қазіргі біздің бағдарлама бойынша біз осы 5 жылдан соң 82%-ға шығайын деп отырмыз. Жалпы қазір еліміздің мамандарын тез арада үйретуіміз керек. Сондықтан қазір әр мемлекеттік органдарда, әр әкімдіктерде жаңағыдай ЦИО цифрлық кеңестер орын алып жатыр. Олар әр мамандарды тез арада үйретіп жатыр. Сондықтан мамандар ары қарай еліміздің сауатын көтеру керек. Жақсы. Ал енді мына құрметті спикерлер, осы цифрлы Қазақстан бағдарламасы нені көздеп отыр еді, экранға назар аударайықшы. Жалпы міне цифрлы Қазақстан бағдарламасының негізгі бағыттары бұл еді. Экономика салаларын цифрландыру бірінші, екінші цифрлық мемлекетке көшу, үшінші цифрлық жібек жолын іске асыру, төртінші адами капиталды дамыту, бесінші инновациялық экожүйесіні құру дейді. Жалпы бұл негізгі бағыттары. Енді жалпы енді Арман мырза, сіздердің тікелей жаңа әңгімеміз басында айтып өттіңіз. Бұл бағытта сіздердің енді қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Енді бұл жерде мысалы бүгінгі күнге біраз жұмыстар атқарылды. Оның ішінде мысалы мына тауар өндірушілер мына астықпен айналысатын, астықты өндіретін шаруашылықтар біледі. Мына астық қолхаты зерновая расписка дейміз. Ана астығын элеваторға тапсырған кезде мына қолхатты алады. Қолхат. Ол бұрын мына қағаз түрінде болған. Иә. Соны мына 2 жыл болды, мына электрондық жүйеге көшіріп. Енді мысалы, бұрын әлгі сондай әлгі алдаушылық, сондай әлгі шыны ана нақты тауар болмай, қағазда жаза салып, сөйтіп банкіге беріп, несие алып, оны қайта ана кепілдікке беріп, сөйтіп біраз адамдарды шатастырып, бір-бірімен мына сотқа лектіріп, сөйтіп жүретін. Ол мына жүйелі мына электрондық түрде болғаннан кейін ол мына кедергі салынды. Енді элеватор ана жүйеге кіргеннен кейін оны әгі ауа дейміз ғой, ауаны жаза алмайды. Оны нақты ең әуелі астықты қабылдау керек. Ол мысал. Екінші мына көптеген мына субсидиялар автоматтандырылған. Бірақ та оның әлгі жұмыс аяқталған жоқ. Оны мысалы ана ветеринария мына анықтамасы, справка. Оны беру үшін бүгін міне 14 күн керек. Ол адам ана өзінің өнімін шетелге шығарам десе немесе әкелем десе оның күту керек. Ол 2 апта біраз уақыт. Оны осы автоматтандырып, цифрлық технологияларды қабылдап, 1 сағатқа дейін азайтуға болады ол уақытты. Ол міне қаншама мына уақыт үнемдейді. Уақытын, мына әлгі шығындарды азайтады. Міне және оның халыққа әлгі сапасы да бар, барлығы да жақсы. Арман мырза, сол мына елбасының былтырғы, яғни 2017 жылғы жолдауында да ауыл шаруашылығы кешен елдің экономикасын және драйверін айналдыру туралы айтқан болатын. Биылғы жолдауында да осы салаға үлкен міндеттерді жүктеді. Жолдаудың үшінші міндеті осы ақылды технологиялар, агроөнеркәсіп кешенін қарқынды дамыту мүмкіндігі деп аталады. Өздеріңіз білесіздер, менің ойымша осы ақылды технологиялар осы біздің бүгінгі әңгіме етіп отырған цифрлық жүйемен байланысты болу керек. Жалпы осы цифрландыру, осы цифрлық дәуір барлық елдердің осы жүйеге өтуі біздің елімізге қалай енді жүзеге асырылып жатыр? Осыған айтсаңыз еді. Оны міне әр осы аумақта, әр облыста осындай барлығынан озып, мына үлгі болып келе жатқан фермерлер бар. Мысалы, Қостанай облысында осы жақында өткен аптада біз барып осы мәселені талқыладық. Сол жерде бүкіл облыстан өкілдер аудандар жиналып, сол жерде біраз фирмалар мына әлгі метеопостарын жасап жатыр. Ол не береді, не мүмкіншілік ашады? Мысалы, қай кезде қандай
мынау жауын шағын болды. Оның мына жердің жауын шашын, иә, жауын шашын. Оның мына жердің мынау ылғалдылығы қандай? Мына біздің әлгі жердің қойнауы қалай? Мына енді азот, фосфор, калий дейміз, соның иә, мына элементтері жеткілікті ме, жеткілі емес пе? Оны егер де манағы толық мына жабдықтарды толық мына бағдарламаларын игерген кезде, онда өзінің мына планшетте, мына смартфонда қай кезде себу керек, қай кезде обработка жасау керек, қай кезде қандай элемент жеткілікті, жеткіліксіз. Мына әлгі екі жұмыстарын жүргізгенде, мына компьютер ана сейілканы өзінің ана несілерін қай жерде көбірек беру керек, тайынқышты қай жерде аздап беру керек. Соған дейін барлығы автоматты түрде. Сонда әлгі шығындары азаяды. Оны жайдан әлгі бостан-бос әлгі румды алып ша бермейді жерге. Жақсы, дұрыс айтып тұрсыз. Жалпы енді мынау енді сіз айтып тұрғаныңыз үлкен ірі өндіріс орындары қазір фермерлер жүзеге асырып жатыр дедіңіз ғой. Ал мен енді мысалы қарапайым ауылда отыр дейші. Қазір қаншамыздың көрерменіміз ауылда қазір бұл программаны, бағдарламамызды қарап отыр. Мысалы енді қарапайым тілмен айтқан, менің бір ауылда класстасым бар. Сербол деген мал бағады, тауда ауылда бір мал бағып жатыр мысалы. Оған енді осыны енгізу үшін оған қалай халыққа жақын тілмен қалай түсіндірген болар едіңіз? Өте дұрыс сұрақ. Соны біз қазір әр облыста осындай әлгі үлгі жасап, әлгі тек қана әлгі үлкен фирмалар емес, шағында, ортада, сонда шағын фермер неден бастау керек? Неден бастау керек? Неден бастау керек? Мысалы, ол бүгін міне астық сат, мынау азық түлік келісім шарт корпорациясы бүгінгі ол астық малға байланысты сатып алып жатыр. Сатып алып жатыр. Сонда осы бүгін ол жүйе істеп жатыр. Сонда ол астықты шаруашылық сату үшін ол ең әуелі ана заявка беру керек, ол электрондық түрде. Ол өзінің ана интернетте үйінде отырып, интернет арқылы беруге мүмкіншілік бар. Мал шаруашылығымен айналысатындарға. Бірақ та оны жасау үшін ол ана электрондық картаны енгізу керек. Енгізу керек. Ол ана кадастрлық номерлерін бәрін реттеу керек. Енді екінші жұмыстарын үйрету керек қой барлығы. Иә, оны үйретіп жатырмыз. Оны неше түрлі әлгі видео, бейне әлгі роликтерін жасап, оны әлгі семинарлар өткізіп, енді сол жұмысты бастадық. Енді осы жылдың аяғына дейін толық осы электрондық карталарды енгізіп, сонда барлық мынау субсидияларды, мынау мемлекеттік қолдау шараларын барлығын алу үшін осы жүйеде болу керек. Ол бір рет өмірінде бір рет кірді ме, ары қарай ештеңе қажет емес. Оның енді уақыты да азаяды, ешқайда барып та керек емес. Ал енді мал шаруашылығы мысалы мына өткенде біз Шымкентте Бөрте Милка деген бір сүт фермасына бардық. Сол жерде толық мына роботтар жұмыс жасап жатыр. Сонда бір оператор әлгі терезені қарап, оператор сияқты мынау сиырға қолды тимейді. Анау 400 сиырды солай сауып отыр. Аппаратпен бір адам басқарып отыр ғой. Иә, бір адам оператор болып отыр. Ол бір ғана. Ал мысалы екіншіден ол сиырдың мына денсаулығы, оның мына қай кезде оны ұрықтандыру керек. Немесе оның ана рационын ана салмағы өсіп жатыр ма, түсіп жатыр ма, оның рационын қалай өзгерту керек, не жетіспей жатыр. Соған дейін барлығы мына автоматтандырып, әрине ол әлгі бір күнде болмайды, бірақ та жаңа сұрақ қойдыңыз ғой, не мына бүкіл әлемдегі мына мысалы үлгі болып отыр. Мына шығыста бір осындай бір мақала бар. Мақал. Екінші болып шығып, бірақ бірінші болып кел деп. Выходи вторым, приходи первым деген. Сонда біз міне енді мына бүкіл әлемде қалай оны әлгі бізге 50 жыл керек емес, ана қуып келе жатып оларға. Оны біз әне жаңа мына өздік технологияларды көріп, бүгінгі соларды біз қолдануымызға міне осы мемлекеттік бағдарлама қол ашып жатыр. Мына осындай саяси шешім қабылданды. Елбасымыз мына жолдауында оны нақты тапсырмалар берілді. Жақсы. Рахмет. Көрерменнің сауалы бар екен. Көрерменге кезек берейік. Тыңдап тұрмысыз да, сіз тікелей эфирде сауалыңызды қоя беріңіз. Иә, иә. Алло. Айта беріңіз. Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам. Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам, тыңдап тұрмыз. Уағалейкумассалам, тағы да айта беріңіз енді. Мырза, мен мынау сіздердің өткен программада қатысып едім, белсенділердің біреуімін. Серік Қамбар деген Қарағанды облысы етеуінен Ақжал деген жерден. Айтайын дегенім, бізде мысалы өзіміз Ақжалда 4000 халық бар. Телебушка бар, 250 метрлік. Ал енді маңайын қоссаң 5500. Бірақ та интернеттің
жылдамдығы өте нашар. Мына программаны біз қолдаймыз. Елбасының бұл нағыз уақытында жасаған программасы деп ойлаймыз. Осы қадағалайтын біреу бар ма ауылдық жерге? Құр ақшасын төлейміз, пайдалану сапасы өте нашар. Жылдамдығы төмен. Жақсы, рахмет. Сізге қатысты болса керек. Иә, бұл қазір ол проблеманы біз білеміз. Жаңағы осы жобаны бастамай тұрып анализ жасадық. Қай ауылдарда интернет бар, бірақ сапасы нашар. Сол жағынан біз жұмыс істеп келатырмыз. Осы біздің жоба аяқталған соң әр ауылдарымызда интернет тек қана бола қоймай, оның сапасы міндетті түрде біз жаңағыдай операторларға KPI қойдық. Себебі осындай бір азаматтарымыздан жаңағыдай интернет сапасы жаман дейтін болса, соларға жаңағыдай солармен сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондықтан біз сапаны бақылай отырамыз. Жақсы. Осы енді Алматыда өткен кешегі форумда цифрлық жүйені енгізгеннен кейінде онымен жұмыс істейтін енді мамандардың да кәсіби мамандардың да қажет екендігі айтылды. Сіз осы мәселеден өз басыңыздан да кешірсіңіздер ау деймін. Жалпы бұл енді бізде осы салада IT мамандарын даярлау мәселесі қалай енді? Жалпы біз бұл жағы қалай жолға қойылған? Осыған қатысты айтсаңыздар. Мен айтып өтетін болсам, біздің комитетте бұл сұрақ өте күрделі мәселе болып тұрды. Осы жобалардың бәрін басынан бастаған кезде осы мамандардың жетпейтіні бұл тек қана бізде емес, бұл өзіміздің осы елде қазір туындап тұрған мәселенің бірі. Оны біз қазір таңда біз 16 арнайы бір кәсіпкерленген мамандарды жұмыс қалдық арнайы шартпен. Осы кәсіпкерленген мамандар арқылы қазір біз бірнеше жобаларды өзіміздің күшімізбен істеп жатырмыз. Бірақ олар Қазақстанда бізде әртүрлі мемлекеттік органдар бар қазір, холдинг бар, басқа да операторлар бар, ұлттық компаниялар. Әр осы ұлттық компаниялардың, әр органдардың төңірегінде болып жатқан бағдарламаның төңірегінде қазір олардың деңгейі өсіп, осы халықаралық шетелдің жаңағы специалист дейміз ғой, сол IT жағынан. Соған сай келуіне қазір бүкіл істер, бүкіл шаруалар атқарылып жатыр. Былай мойындайтын болсақ, қазір әр сала осы мәселе бойынша өзінің сұрақтарын өздері осылай шешіп жатыр. Жақсы, бұл енді сіздердің тікелей өздеріңіздің салаларыңызға, прокуратура саласына қатысты. Бұл енді толық цифрландырылған кезде не береді енді? Қандай жетістіктер қол жеткіземіз? Осы жағын айтыңызшы. Біздің жобалар бойынша ма? Иә. Бізде жаңа цифрлы Қазақстанда мемлекеттік бағдарламаға кірген жобалардың төңірегінде біз пилоттық түрде біраз жобаларды іске асыра бастадық. Ол алдыңғы жылдан бастап. Ол жобалардың бірі ол электронды қылмыстық іс. Неге бұл қылмысты істен бастадық біз жобаны? Өйткені осы қылмыстық істің төңірегінде бірталай біраз мәселелер бар, күрделі мәселелер. Ол қылмыстық іс болып жатқан кезде құжаттар жоғалып кетуі мүмкін. Немесе сол құжаттардың дәлелдері өзгеріп жатады. Абына жүйеге енгізіп қойса тұрады дейсіз ғой. Иә. Одан бөлек азаматтардың конституциялық құқықтары да бұзылып жатыр. Соның бәрін көре ескере отырып, біз осының бәрін электрондық түрге өткізуге шешім қабылдадық. Цифрлау арқылы осы мәселелердің көбісі шешіледі деп үміттеніп отырмыз. Өйткені қазіргі таңда сондай мәліметтердің бәрі қазір жүйеге салынып, олар электрондық түрде олар ешқашан өшпейді, ешқашан өзгертілмейді. Кіріп кім ол жүйеге ондай мәліметті салғанын бәрі айқындай белгілі болып отырады. Осы жобаның төңірегінде біз былтырдан бастап Астана қаласы және Жамбыл Шығыс Қазақстан облыстарында пилоттық істі бастап кеттік. Сол пилоттық істің нәтижесі оң жағын көрсетті. Ол осы пилоттық жобада болған өзгерістер, мәселелердің бәрін қазір ақпараттық жүйеге бір тізіп өттік. Сонымен қатар 315 процессуалдық құжаттарда осы жүйеге енгізілген қазір барлығы анықталып. Осы жылдың басынан бастап қазір бірнеше облыс орталығында осы жүйе қазір пилоттық режимде жұмыс істей бастады. Қазіргі таңда жоғарғы сот және құқық қорғау органдарының қолдауымен осы жүйе жұмыс істеп келе жатыр. Былай
электрондық түрде егер осы күнге дейін қорытындалып өтетін болсақ, 300 қылмыстық іс электрондық түрде қарастырылып жатыр. Оның 60-ы сот органдарына электрондық түрде уже жөнелтілген. Бұл уже бұрынғы бір ой, бір жоспар, бір ертегі емес, ол жаққа болып жатқан мәселе. Жүзеге асырып жатыр дейсіз ғой. Ал енді осы өздеріңіз айтып отқан жұмыстанып жатқан жұмыстарыңыз енді басқа салаларға осы қызмет көрсету халыққа қалай енгізуге болады? Тәжірибе бар ма бұны? Тәжірибемен бөлісуге бола ма? Тәжірибе ретінде алуға бола ма? Бұл тәжірибенің негізі біз өзіміз шетелге барып, біраз дамыған елдерден де көріп айттық. Өзіміз біріншіден шетелге шығып көріп айттық. Ол біз. Қай елдің үлгісі? Біз негізі Эстонияны көрдік, Грузияны көрдік, Турцияны көрдік. Басқа да елдердің жаңа мәселелерін интернет арқылы былай қарастырып, өзіміздің барып көрген елдерден айтып өтетін болсам, біздің қазір істеп жатқан жүйеміз олардан бірнеше артық. Неге? Өйткені біз олардан үйреніп, сіздің айтқандай болып тұр ғой. Екінші бастап, бірінші болып кел деген деп тұр ғой. Олардан озып кеттік қой, сонда не болып кетті? Алдын ала қазір олай ішіне артық айтқым келіп тұрған жоқ, бірақ қазірдің өзіне қарайтын болсақ, ол осы Грузия, Эстония елдерін алатын болсақ, қылмыстық іс сотқа дейін электрондық түрде болғанымен, сот жүйесінде ол қағаз түрінде қарастырылады. Ал біз қазір сот жүйесінің дамығанының арқасында біз сол қылмыстық істі электрондық түрде сот орындарына қарастыруға жіберіп отырмыз. Сондықтан былай айтып өтетін болсақ, біз ол елдерден өзіміздің көріп келген, үйреніп келген елдерден бір сатып жетілдіріп жатыр, жетілдіріп жатыр. Жақсы. Жақсы, рахмет. Онда жақсы екен. Енді Арман мырза, сіз IT маманысыз ғой, енді бұл енді мамандықтың басқалардан өзінің ерекшелігі бар ғой, енді болса да. Жалпы ерекшелігі неде енді? Бұны енді кез келген қазақтың баласы меңгеріп кете ала ма? Жалпы енді осы ол үшін не істеп, не істеген абзал? Бұл жалпы осы туралы айтып көріңізші. Біріншіден айтайын дегенім, жаңа ауыз толтырып айтатында жаңа дамып жатырмыз, сөз жоқ. Елдерден озып жатырмыз, сөз жоқ. Бірақ енді бәрін жаңа ақтай деп кереметпіз деп айта беруге де болмайды. Оның қара жағы да бар әрине. Мысалға біз былтыр көрсеттік бір электрондық үкіметті мысалы тоқтатып қоюға болатын. Үлкен-үлкен қателер болды жаңа. Мысалға бір сағаттың ішінде жаңа түгел электрондық үкімет дейміз, түгел тоқтатып бар жаңа салалардың жаңа электрондық цифрлық жаңа документтерін болса, бәрі тоқтап қалған. Мүмкіндік болды. Хакерлердің кесірінен сондай болды. Сондай мүмкіндік тауып, жаңа алдынан шауып, жаңа алдын алдық, жаңа қиындық. Одан кейін жаңа айтып жатырмыз, жаңа электрондық жаңа іс дейміз, мысалға. Жаңа шаруашылық дейміз. Оның бәрін тоқтат, жаңа кейбір шабуылдарды жаңа істеуге бола ма, болмай ма, кім береді жаңа гарантия бар ма, жоқ па дегендей. Ол біріншіден. Екіншіден IT мамандары өте біртүрлі бөлек адамдар да өздері. Біртүрлі адамдар, біртүрлі адамдар ішінен де. Жақсы мағынасында. Сыртынан қарасында біртүрлі, ішінен қарасында олар біртүрлі. Мысалға олар, мысалға дейміз жаңағы шақырамыз, прокуратураны біз білеміз, өте жаңағы Бағдат Мусин дейміз, бауырларымыз қызық-қызық проекттер бастап жатыр мысалға. Бірнеше адамдар жаңағы үлкен көп зарплатадан төменгі зарплатаға жаңағы осы проекттерге келіп жатыр мысалға дейміз. Ол деген, өйткені ол мына істеп жатқан проекттер тұңғыш, Қазақстанда тұңғыш істеліп жатқан проекттер, Big Data деген жаңадан басталып жатқан проекттер, оны істеген жаңа профессионалдар жоқ. Жаңадан келіп бірге үйреніп жатқан проекттер, бұл жерден басқа жерден үйрене алмайсың мысалға бұл проекттерден. Мысалға дейміз қазір ауыл шаруашылығы министрлігі. Ауыл шаруашылығы министрлігінде біз тарихи қарасақ IT мамандықтар өте аз. Біз деген IT жаңа өзі ауыл шаруашылығы емес, өзіміздің жаңа ауанит дейміз, мик дейміз де жаңа профильді министерствоның өзінде адамдар, мамандар аз. Сол үшін ол біртүрлі жаңағы ерекше шешім керек оған. Жақсы. Енді Арман мырза, сізге қойсам, жаңа сіз айтып отырсыз, 400 сиырды бір адам сауып отыр. Енді оны бұрын өзіңіз білесіз, 40 болмаса да 10 адам сауатын. Бұның енді жұмыссыздыққа әкелетін жағы да бар ғой. Жасырып жабар жоқ. Мен цифрландырудың енді бұл жағымен күресудің жолдарын алдын алу қарастырылды ма мысалға? Оларды оқытып басқа бейімдеу деген сияқты мысалға. Әрине. Мысалы мына осы жолдауда біздің елбасымыз қойған бізге тапсырма, мына келесі 5 жылдың ішінде мына өнімділігімізді 2,5 есе көбейтуіміз керек. Ондай көрсеткішке жету үшін біз енді адамдарды азайтуға да болады. Олар кейбірлері жұмыс орындары азаяды да шығар. Және тек ол жолмен жүруге енді болмайтын шығар. Сондықтан біз мысалы жаңа техника алатын болсақ,
ол ана бес ескі комбайнның орнына бір комбайн істесе, онда адамдар да аз болу керек. Бірақ та ол жерде не керек? Ол мына шикізатты көп шығарамыз, мына өнімділігін егер де өсірсек, онда оны қайта өңдеу керек. Оның переработкасын жасауымыз керек. Оны шетелге шығару үшін, онда мына қайта өңдеу мына зауыттарын, мына кәсіпорындарын салуымыз керек. Сонда мына сол жерде жұмыс орындары ашылады. Сонда мына халық, босаған халық соған көшу керек. Бірақ та енді мысалы басқа елдермен салыстыратын болсақ, мысалы мына Америка Құрама Штаттарында мына ауылды жерлерде, аумақтарда 27% халық тұрады. Ал мына нақты ауыл шаруашылығы саласында істеп жатқан 3%-ден аспайды тұр. Ол Еуропада да енді соған жетеді келеді. Иә. Бізде мысалы 47% ауылды жерде тұрады. Барлығын сол жерде біз мына ауыл шаруашылығы саласымен жұмыспен қамтамасыз ету деген ол мысалы дұрыс емес шығар. Сондықтан біз мына әлгі урбанизация деген осындай әлгі қалаға көшу. Иә, қалаға көшу, бірақ қалаға көшу оған жұмыс орындары керек. Мына кәсіпорындар ашылу керек. Сондықтан бұл жерде тек қана ауыл шаруашылығы министрлігі емес, мына әлеуметтік министрлік мен басқа саладағы министрлік бірлесіп істеуіміз керек. Әрине ондай бағдарлама бар, осындай жоспарлар бар. Ол үлкен процесс, ол әлгі 1-2 жылдың ішінде шешілуге ол енді қиындау болатын шығар. АқШ-та бұл жүйеге ауыл шаруашылығы саласын осы цифрландыруға 1999 жылы 19 жыл бұрын бұған кірісіп кетті деп айтып қалдыңыз жаңа хабардың алдында. Енді жалпы біз сіздер енді тәжірибемен бөлісіп отырмыз ғой енді. Жаңа айтқандай екінші болып бастап алдыға шығып кетіп жатыр екенбіз. Жақсы. Сол сияқты басқа елдердің тәжірибесін, қай елдің тәжірибелерін сүйеніп отырсыздар енді АқШ-тан бөлексіздер? Енді мысалы мына Еуропа елдерінің мына ол қай саласында болса да мына Голландия бар, мына Франция, мына Израильдің технологиялары, мына оңтүстік Кореяның технологиялары. Соның барлығы біз қол жетілімдікті. Оның барлығы міне осы жерде бүгін алып осы мысалы ақылды мына суару дейміз, умный полив. Ол мына әлгі суаратын біз әлгі үйреніп жүрдік қой, мына арықтармен суарамыз жерде. Оның мысалы ана мынау капельдік түрде мына тамшылап суаратын технологияны қабылдайтын болсақ, мынау енді су тапшылығын мәселесін шешуге болады. Және мына әр өсімдіктің мынау тамырына суын жеткізіп, тек қана суын емес, мына әлгі тыңайтқышпен араластырып беруге болады. Оның да өнімділігі де көтеріледі. Және мына суды мына көп жерге жеткізуге болады. Сонда біз көптеген мына жаңа суармалы жерлерді көбейтуге болады, мына көлемін арттыруға болады. Оны кім істейді? Оны бірігіп істеуіміз керек. Ол мына мемлекет және бизнес бірігіп жалпы әріптестікпен осындай жұмыс. Жақсы, мен енді мен айтқым келгені, біз енді ылғи мақтанғанда алдымызға жан салмаймыз ғой, енді Қазақстан деген жер көлемі жөнінен 9-ші орын аламыз әлемде, қаншама шабындық жайылым жерлеріміз бар, мал бағуға да ыңғайлы, егін егуге де ыңғайлы деп айтып жатамыз енді. Бірақ сөйте тұра Алматы алманың отаны болса да Польшаның алмасын алып келеміз, етіміз, жеріміз кең болып, мал шаруашылығы, ата-бабамыз, ата-кәсібіміз мал шаруашылығы айналысса да, Аргентинадан ет алдырамыз мысалы деген сияқты ғой енді. Бірақ енді сол қашан біз өзіміздің осы өзімізді толық қамтамасыз етеміз деген сұрақ әрқашан күн тәртібінде алдымыздан шығады. Енді сіз енді ауыл шаруашылығы министрінің өкілінен келіп отырғаннан кейін сізге қоймағанда кімге қоямыз енді бұл сауалдарды? Қашан бұл осы бағыттарда өзімізді өзіміз толық қамтамасыз етіп, қашан үлкен экспортқа шығаратын елге айналамыз? Ол нақты жоспарлар бар. Бірақ та бұл жағдайды мына әлгі баудағы ағашпен салыстыруға болады. Ол ағашты біз ана отырғызып бауға, оның әлгі өнімін келесі күні оны ала алмаймыз. Ол бір жылдың ішінде де болмайды. Оны оған уақыт керек, оған еңбек, тер құю керек. Сондықтан осындай жоспар бар. Етке де мынау жемістерге де оның көптеген мәселелер шешіле бастайды. Оның нақты мемлекеттік бағдарлама қабылданған,
нақты осы 2018 жылы мына үкіметтің жоспарына бекітілген. Біз енді мына енді жаңадан мына жаңа министр келді. Біз міне келіп жатырмыз. Сонда барлық мына мамандармен ақылдасып мына нақты осындай 2018 жылда осындай мына цифрландыруда саласында да мына ғылыми жұмыстардың саласында да жалпы әр саланың өзінің нақты шаралар не істейміз, қалай мынау аумақтағы біздің әріптестермен бірігіп, мынау жергілікті атқарушы органдармен, мынау бизнеспен бірігіп істесек болады дейсіз ғой. Бұны неге сұрап тұрмын, естеріңізде болар, енді көрермендердің есінде шығар, осы көктемде осы ауыл шаруашылық саласын қалай дамытамыз дегенде осы сіздің орныңызда Рахымбеков пе бір вице министр келіп құлпынайды таңертең таңғы аста жейміз деп айтқан еді, естеріңізде бар ма? Сол аяғында сол вице министрдің өзі жоқ болды. Оны айтып тұрған осы саладағы бағыттарды жүйелі түрде жүзеге асырып, осы бұның бәрін жүзеге асыру үшін IT мамандары керек қой енді. Сол жағына шын айтқан кезде кәсіби мамандармен шешу керек қой енді. Қашанға бірігіп істеу керек деп. Көрермен сауал бар екен енді. Әңгімені жалғастырамыз қазір. Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Мен сізге Қостанай облысы Арқалық қаласы Екіден ауылынан звондап тұрмын. Аты жөнім Шайынғазы Елгері. Бүгін сіздің талқылап жатырған мәселеңіз цифрландыру жобасы. Цифрландыру жобасы түгел менің ауылымда ұялы телефон да ұстамайды. Сол мәселе қашан шешіледі, соны сұрайын деген. Қай жерден хабарласты? Аймағымызда өте көп ауылда ұялы телефон ұстамайды, цифрландыру жобасы түгел. Жақсы. Өте әдемі сұрақ қойып тұр, өзекті. Келісемін. Цифрландыруды айтамыз, әлі ұялы телефон жоқ дейді 21-ші ғасырда ауылда. Бірақ звондап тұр. Бірақ жоқ, бұл ұялы телефоннан емес, бұл қалалық телефоннан звондап тұр ғой. Енді бұл азаматтың ұялы жаңағы номерін алып, хабарласып, бұл сұрақты шешуге дайынбыз. Бұнда енді сол ауылдың десеңші, бұл ауылдың. Иә. Бұнда енді проблемалар бір күнде шешілмейді ғой. Біздің еліміз үлкен, 9-шы орындамыз сөзіңіз айттыңыз. Әр ауылды бірден қамту мүмкін емес. Бірақ талаптар елбасымен қойылды. Сол тұрғыда біз жұмыс істеп келе жатырық. Қазіргі кезде жаңағы осы цифрлық Қазақстан 5 жылдың ішінде барлық проблемалар шешілу қажет. Жақсы, бұл сіз енді электронды, сіз интернет бойынша айттыңыз. Мына көрерменнің сауалынан кейін маған бір сауал ойыма келіп қалды да, жалпы осы ұялы телефонмен қамтамасыз етілмеген ауылдардың саны, жалпы онда елді мекендер деген сізде нақты қазір мәлімет жоқ шығар, иә? Нақты мәлімет жоқ, бірақ қазіргі кезде біз әр ауылға почти жеткіздік оның бәрін. Енді кішкентай ауылдар қалған шығар, бірақ үлкен жұмыс жүргізіп жатыр. Ол операторлармен бірлесіп бұл проблемаларды қалай шешеміз, жаңағы бюджеттің қаражатын азайып, жаңағы бәрін сол жаққа жібермей қалай тезірек істесек болады, жаңа технологияларды пайдалана отырып осы мәселелерді тиімді қалай шешуіміз керек. Бұл енді ұялы байланыс операторлары дегеннің бір шын айту керек енді, кісіні дегеннің кілт аспанда деген сияқты, бұлардың барлығы өз бір жеке монополист болып алды ғой. Бұларды реттеп отыратын бар ғой құзырлы органдар. Біз енді қазір қарап отырсаңыз, бағасын түсіру мысалы біз көп естіп жатамыз, көрші елдердегі ұялы байланыстың құны әлдеқайда төмен дегендей, және біз озып кеттік деп айтып отырған көрші елдердегі олардың құны әлдеқайда төмен, бізде шыны керек. Осында осы жағын реттеуге бола ма? Болады әрине. Біз қазір мысалы есіңізге түсіре келсем, 2015 жылы 14 жылы сіз связға қанша төледіңіз? Көбірек екен, 2015-2014. Жаңағы біздің ақпараттандыру туралы заң шыққан кезде жаңағы мобильное рабство кетеді деп, біз анау сіз ұялы телефондар оператордан операторға өте аласыздар. Сол жоба бойынша қазір мысалы көптеген операторлар 2000 теңге, 1000 теңгеге өздерінің ұсыныстарын беріп, бұл жерде жаңағы олар бір-бірімен жарысып бағасын түсірді. Сол заң бойынша заңын әкеліп қойды. Қазір енді біз бұл жерде тоқтап қалмаймыз, ары қарай дамып жаңа технологияларды енгізіп, одан да қол жетімді қыламыз. Мысалы, қазір көп азаматтар связьмен ғана емес, жаңа WhatsApp, Telegram, сомен ақ звондап жатыр. Интернет қол жетімді болса, интернет ауылдарыңызға жетсе, оларға связьдің қажеті болмайды. Олар интернетпен сөйлеседі тегін.
Деген, иә, дұрыс айтасыз. Енді ақпарат және коммуникациялар министрлігінің бұл салада атқарып атқан жұмысы қыруар, оны білеміз. Өткен аптада ғана біздің осы Қазақстан ұлттық арнасының апта бағдарламасына келіп, министр Дәурен Абаевтың өзі бұл бағыттағы атқарып атқан жұмыстарды кейіннен жоспарларымен бөлісіп айтып берген болатын. Енді жалпы осы Бекболат мырза, сізге де сауал келіп қалды. Осы Швецияда кен орындарына цифрлы технологиялар енгізудің арқасында 5 жылда өндіріс көлемін 18%-ға арттырыпты деген ақпарат бар. Осы біздің осы межеміз қандай? Біз алдымызға қандай мақсат қойып отырмыз? Осы жөнінде айта аламыз ба? Қысқа айтып кетсем болады, жаңағы осы біздің бағдарлама 5 жылда 30%-ға артамыз деген үміттеміз. Бұл бағдарлама әр 3 ай сайын елбасымызға сол кісінің жаңа контролінде премьер-министр мырза 3 айда бір рет бәрін жинайды. Біздің министр Дәурен Әскербекович айына кем дегенде 2 рет мемлекеттік органдар жинап, осы цифрлық Қазақстан бағдарламасы жүзеге асырылу тиіс, қандай көмек көрсете аламыз, жаңа технологиялар не түсініксіз, біздің жаңағы мамандарымыз бар, қай жерден көмек көрсетейік, сол жағынан үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Сол себептен осы пайызға жетеміз деп үміттенеміз. Жақсы, рахмет. Көрерменнің сауалы бар екен, Ақмола облысынан деп жатыр. Тыңдап отырмыз сізді. Алло, ассалаумағалейкумдер. Мен ауыл шаруашылығының вице-премьеріне не қойын деген сауал. Вице-министріне. Айта беріңіз. Бұрын кеңес уақытында біздерде сүт алатынды. Жаңа осы передачаны көріп отырмында, программаны. Қазір сондайды қойып алды. Ешкім сүт алуға келмейді, ешкім сауылмайды ешқандай жаңағы ауыл шаруашылығында. Жаңағы өнімді алмағаннан кейін сүт жағынан. Неге ондай сұрақ айтасыз? Бұрын кеңес уақытында болып еді. Түсінікті ғой сұрақ. Түсінікті, иә. Бұл енді сұрақ енді бүгінгі мына тақырыпқа цифрландыруға қатысы ғой, жалпы ауыл шаруашылығы. Бірақ та енді қатысы бар деп де айтуға болады. Мысалы, мына жерде міне адами капиталды дамыту деп айтып отырмыз ғой. 4-ші. Сол, иә. Сол адами капиталды мына дамыту біз әр осындай ауыл тұрғындарына әр фермерлерге шағым болсын, мына орта бизнесте болса да, біз ақпаратты жеткізуіміз керек. Соның ішінде мына кооперация дейміз, кооперативтер. Онда қандай өнім жиналады, кім жинайды. Мысалы, мына енді соңғы 2017 жылда біраз кооперативтер құрылды. Бірақ та олардың әлгі кейбірлері бүгінгі таңға істеп жатыр, кейбірлері істемей жатыр. Бірақ көптеген кооперативтер осы сүт, нақты мынау сүтпен айналысады. Мынау халықтың сүтін жинайды. Ол сүттің өздерінің мына қажетті жабдықтары бар. Оны мынау сүт зауыттарына тасып, сатып, өзінің ана сол жерде арасында мына мысалы 2 завод болатын болса, оны қай завод бағасын жоғарылау береді, соған тапсырады. Онда мүмкіншілік туып жатыр. Бірақ та ол енді жеке қосалқы дейміз ғой, личное пособное хозяйство. Бірақ та келешекте бәрібір ол өмір бақи ондай мына енді үлкен мынаға әлгі робот фермасын айттық қой. Онымен мына бәсекелестікті ол бәрібір шыдамайды оған. Ол мына ол сүтті біз халыққа оның бағасы да әртүрлі болады, және де мынау сапасы да төмен болады. Сондықтан біз енді осы бастан енді адамдар тұрып жатыр ауылда. Малдарын енді өздерінің мына күнделік әлгі тамақтары бар, енді күнделік әлгі шай май қантына деген сияқты табыс алуға үшін сүттерін енді сатуға беруге болады. Жақсы. Иә. Оны бірақ та бүгінше осы 2 жылдың ішінде онда кооперативтер бар, істеу керек. Бірақ та біздің мына келешегіміз, болашағымыз ол мына кәдімгідей фермалар. Енді ол 100 бас бола ма, 500 бас бола ма, иә, ірілендіру керек. Жақсы. Сонда мына шаруашылықтар бірігіп, бастарын біріктіріп, ана қажетті жабдықтарды алып, мына малды алып, сиырларды алып, сөйтіп жұмыс істеу керек. Сонда біз болашақта шетелден келетін порошок сүттерден құтыламыз ғой. иә, әрине. Жақсы, рахмет. Енді хабарымызды қорытындылайтын кезде келіп қалған сияқты, әр спикерге жеке-жеке бүгінгі тақырыпқа қатысты өздеріңіздің ойларыңызды айтуға мүмкіндік береміз.
сізден бастасақ, Ұлан Мырза, бүгін жалпы түйін сөзіңізді айтсаңыз. Иә, бұндай негізі кездесулер олар өте маңызды, өйткені бұл цифрлық Қазақстан төңірегінде келе шыққан жобалардың бастамаларының бірі. Осы жаңа жобалардың енді бізде істеп жатқандардың пилоттық режимдегі көбісін айтып өте алмадым ғой. Қазір бізде анау планшет арқылы істеп жатқан бөлек бір жоба бар. Әкімшілік жаңа істі автоматтандырып жатырмыз. Сол бойынша бізде қазір жол жүргізу полицейлері Қазақстан бойынша 900-1000-ға жуық қазір олар электрондық түрде протокол қол қойып жатыр, толтырып жатыр. Соның қазір төңірегінде 40,000-нан астам электрондық жаңа әкімшілік істер электрондық түрде толтырылған. Бұндай жобалар негізі қазір әр органдарда бөлек орын алып жатыр. Олардың үлкен бақылауда тұрғаны өте маңызды. Сонымен қатар біз осы жобалардың арқасында тек қана еліміздің экономикасын дамытып қоймай, еліміздің өзіміздің саясатымен сауаттылығын азаматтардың осы цифрлық қолдануға сауаттылығын көтеріп, білімділігін көтеріп, әр маман тек қана бір IT бөлек маман емес, әр маман осы цифрлық технологияларға бір үлесі бар, бір өзінде бір білімі бар азамат болса екен деймін. Жақсы, рахмет. Арман Мырза, қорытынды түйін сөзіңіз. Қысқаша, иә, қорытындысын айтсақ, мақтанған қыз тойда болған оқиғаны білеміз. Құлай жақтасын. Иә, иә, сол сияқты бізде екінші баста бірінші боламыз деп, ертеңгі күні ұят қалып қалмайық. Информациялық қауіпсіздік мәселелері өте жаңа күрделі заттар. Мысалға сол Эстонияны жаңа айтып жатырмыз, Эстонияны жаңа тәжірибесін көшіріп жатырмыз дейміз. Мысалға 1-2 ай бұрын Эстонияда 700 елдің жаңа 700 адамның удостоверениесін ауыстыруға сондай жағдайға келді. Өйткені жаңа кибер шабуылдар мен жаңа системалар жаңа сындырып, кейбір сұрақтарын алып қойған. Сондықтан ол өте маңызды сұрақтар, оны ұмытпау керек әрқашан. Жақсы, рахмет. Айбол Мырза. Мен тағы қосатын ол біздің бағдарлама, ол жаңағы біздің халқымыздың өмір сүру сапасын жақсарту болып табылады. Сондықтан 120 нақты жобамыз бар, 5 жыл. Осы жоба арқылы жаңағы интернет, мобильдік связь бәрін жақсартуға біз бүткіл үлесімізді соған жібереміз. Күшігеріп жұмсаймыз. Күшігеріп жұмсаймыз. Жақсы, рахмет. Арман Мырза. Енді мен айтайын дегенім, мына өзіміздің мына мемлекеттік қызметте жүрген әріптестерімізге. Мына енді жұмыс үлкен бағдарлама, бірақ та бұл әлгі бір науқанға айналып кетпеу керек. Біз айтасыз. Иә. Біз әлгі мына тапсырма берілді деп қазір ана шаруаштарға барып, ананы істеткіземіз, мынаны істеткіземіз әлгі жай көз бояушылықпен. Ондай болмау керек. Ол нақты бұл жерде ең әуелі мына экономикалық есеп болу керек. Ол мынау тиімділі ме, мына пайда бере ме, әкеле ме маған. Сондай есеп егер де бар болатын болса, сонда мына цифрландыру ол енді қалай қарасақ та бұл дегенмен бұл инструмент. Бұл әлгі мақсат емес. Мақсат ол мына халықтың жағдайы, ол мына бизнестің дамуы. Халықтың әл-ауқатын көтеру осы арқылы. Дұрыс айтасыз. Рахмет. Құрметті спикерлер, енді хабарымызға келіп, бүгінгі цифрлы Қазақстан осы мемлекеттік бағдарламасы аясында өз ойларыңызды, өздеріңіздің жасап отқан жұмыстарыңызды халыққа жеткізгендеріңізге алғыс айтамыз. Жалпы енді бүгінгі таңда Қазақстан халқының цифрлық сауаттылығы 77% екен. Цифрлық Қазақстан бағдарламасындағы нақты меже 2021 жылға дейін мемлекеттік қызмет түрлерінің 80% осы цифрлық жүйеге ауыстыру. Жалпы осы цифрлық жүйені енгізудегі басты мақсат та осы ел экономикасының барлық салаларына цифрлық жүйені енгізу. Ал бұның артында біз айтып тамсанып жүрген дамыған елдердегі мәселен біз үнемі үлгі етіп отыратын Сингапурдегідей осы ақылды үй, ақылды қала, ақылды ел тұр, ал сол күнге жету үшін аянбай еңбек ету мына сізбен бізге бұйырған сынақ екен. Олай болатын болса, сыналған сәтте сыр беріп қалмайық. Аман сау болыңыздар.